Армысыздар, құрметті көрермендер. Соңғы уақытта әлеуметтік желілерде, оның ішінде TikTok-та еврейлердің қасиетті кітабындағы деректерге сәйкес ақыр заманның үш белгісі болды деген әңгіме көпшіліктің талқысына түсіп жатыр. Әлбетте, әр діннің өзіндік қасиетті кітабы болары анық. Сол еврейлердің қасиетті кітаптарындағы деректерге сәйкес ақыр заман Иерусалимдегі жылау қабырғасындағы көгершіндер сол қабырғада емін-еркін ұшып қона алмаған кезде болады делінеді. Біле білсеңіздер, Тәурат Аллах Тағала тарапынан Мұса пайғамбарға жіберілген қасиетті кітап болып табылады. Исламдағы қасиетті төрт кітаптың бірі. Тақырыпқа сәйкес айтылған деректерге нүкте қою үшін мына ақпараттарға құлақ түрсеңіздер. Әлеуметтік желілердегі видеоға тоқталып кетсек. Бұл видеоны жақында ғана салғанымен, YouTube желісінде бұл видео 2018 жылы шығып қойған. Ол уақытта көпшілік бұл жағдайға сан мән берген жоқ. Аталған видеодан Иерусалимдегі жылау қабырғасындағы жыланның көгершінге тап берген сәтін көруге болады. Осының салдарынан мінәжат етуге келген еврейлер өздерінің дұға рәсімін тоқтатуға мәжбүр болған. Жыланды сол жерде болған азаматтың бірі ұстап алды. Оның сөзінше жылан онша үлкен емес, әрі аса қауіпті да емес. Осылайша ол зәрес ұшқан мінәжат етуге келгендердің қорқынышын басуға тырысты. Алайда, еврейлердің арасында бұл видео бірден үлкен талқыға түсті, себебі сол жылы олардың қасиетті кітабында жазылған ақыр заманның бес белгілерінің төртеуі орындалған болатын. Енді олардың айтқан ақыр заман белгілеріне тоқтала кетсек. Олар сол жылы, яғни 2018 жылы, Өлі теңізде алғаш рет тірі балықты кездестірген. Негізінен, Өлі теңіздегі тұз деңгейі өте жоғары, әрі тірі организмнің тіршілік етуі мүмкін емес. Бірақ суда емін-еркін жүзген балық баршаның төбе шашын тік тұрғызды. Бірақ та ғалымдар мұны тек климаттағы өзгерістермен байланыстырады. Тағы да бір белгі қызыл бұзаудың толуы. Бұл да еврейлер үшін ақыр заманның бір белгісі болып табылады. Бұл жағдайға да қатысты жергілікті ғалымдар мынадай пікір білдірген болатын. Қызыл түсті бұзау әлемнің түкпір-түкпірінде туылады. Бірақ қасиетті кітаптағы ақыр заманның белгісі орындалу үшін ол қызыл түсті бұзау біздің Иерусалим жерінде болуы керек. Дегенмен, көп замай сол қызыл түсті бұзау Иерусалим жерінде туылды деген шоу шықты. Ежелгі жазбалардағы деректерге сәйкес, сол қызыл бұзауды құрбандыққа шалуға тура келген. Ең қызығы бұл емес. Кейіннен анықталғандай, құрбандыққа шалынған бұзаудың түсі толық қызыл болмай шыққан. Бұған дейін де қызыл бұзау туылды деп шулаған халық, кейіннен де бұзаудың денесінде қызыл түстен басқа дақтардың барын анықтаған. Ал Тәуреттегі жазбада бұзау ешбір қосымша түссіз қып-қызыл болу керек деп көрсетілген. Еврейлер үшін ақыр заманның тағы да бір белгісі Иерусалим қаласында үшінші ғибадатхананың салыну болып табылады. Ол ғибадатхана мұсылмандардың мешіті мен христиандардың шіркеуінің жанына салынады делінеді. Алайда сол ғибадатхананың негізі Иерусалимдегі жылау қабырғасының құлаған кесегінен тұрғызылады. Дәл сол 2018 жылдың көктемінде аталған еврейлердің жылау қабырғасының бір бөлігі қирап түскен болатын. Құлаған қиырынды сол маңайда болған әйелді өлтіріп қоя жазады. Құрметті көрермендер, бұл талқыланып жатқан тақырыптар негізінен анау айтқандай қауіптендірмейді. Мұның барлығы қарап отырсаңыз жайқау есептер. Аталған қабырға шынында да ескірген. Оның кесегі құламай басқа не құласын? Аталған жылау қабырғасына көз салар болсаңыздар, ондағы тесіктердің санында шек жоқ екенін байқайсыздар. Ал ондай жерлерде жыландар мен шегірткелерден басқа не жүреді? Назарларыңызға өзіміздің ислам дініміздегі ақыр заманның белгілерін ұсынамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. О дүниелік өмір қарсаңында бұл дүниедегі тіршілік атаулы түгелдей тоқтайды. Мұны, яғни тіршіліктің тоқтау мерзімін қиямет қайым дейді. Қиямет қайымның болатындығын жер бетіндегі күллі діндер қабыл етеді. Өйткені әлемдердің Раббысы Алла ерте ме кеш пе қиямет қайымды болдырады. Құран аяттары да бұл мәселені абайқын растай түседі. Ей, адам баласы, Раббыларыңнан қорқыңдар. Расында қияметтің сілкінісі үлкен нәрсе. Ол күні әр емізушінің емізгенін ұмытқанын, және әрбір буал жәндіктің іш тастағанын көресің. Адамдарды мас түрінде көресің. Негізінде олар мас емес,
бірақ Алланың азабы қатты. Ол күні аспан ерген кен сияқты болады. Таулар түтілген жүндей болады. Дос достың халін сұрамайды. Көк жарылған сәтте, жұлдыздар төгілген сәтте, теңіздер тасыған сәтте, қабірлер қопарылған сәтте. Әркім алдындағы және артындағы нәрселерді біледі. Қиямет күні қашан болады деп сұрайды. Қашан көз шағылысқан, ай тұтылған, күн мен ай бір араға келтірілген кезде. Адамдар сол күні қашар жер қайда дейді. Жоқ, әсте пана жоқ. Ол күнгі тұрақ Раббыңның алды. Жоғарыдағы аяттарда қиямет қайымның адам шошитын аса қорқынышты болатындығын Алла Тағала алмалы адамзатқа білдіріп отыр. Егер мұншалықты дәлелге сенбеген адам болса, ондай пендеге Алла жәрдемші болсын деуден басқа айтар сөзіміз жоқ. Енді қиямет қайымның қашан орнайтындығына келер болсақ, бұл жайында ешбір пенденің, тіпті Мұхаммед пайғамбар мен оған уахи әкелген Жәбірейілдің, сұрға үрлеуші Исрафилдің де мағлұматы жоқ. Қиямет қайымның қашан болатындығын жалғыз Алла ғана біледі. Бұл жайында Құранда былай дейді. Әрине, қиямет мерзімінің мәліметі Алланың қасында. Қиямет мезгілінің мәліметін тек Алла ғана біледі. Мұхаммед, олар сенен қияметтің қашан болатындығын сұрайды. Шынында оның мәліметі Раббыңның қасында. Оның уақытын өзі ғана білдіреді. Көктер мен жердегі ауыр жағдайлар сендерге кенеттен келеді де. Сен оны зерттеп отырғандай-ақ сұрастырады. Шынында оның білімі Алланың қасында. Бірақ адамдардың көбі оны түсінбейді деп айтты. Пайғамбарымыз қиямет қайымның қашан болатындығын сұрағандарға ұдайы оның уақытын Алла ғана біледі деп жауап беретін. Десек те, пайғамбарымыз ақыр заманның уақытын айтпағанымен оның белгілері жайында көптеген хадистерінен мынадай оқиғалар болмайынша қиямет қайым болмайды деген мағынадағы ғибраттарды кездестіруге болады. Ақыр заманның белгілерін ғұламалар осы хадистерге сүйене отырып екіге бөледі. Ақыр заманның кіші белгілері. Мұхаммедтің жер бетіне пайғамбар болып жіберілуінің өзі ақыр заманның алғашқы белгісі. Себебі пайғамбарымыз қиямет пен мен бірге жіберілдім деп сұқ саусағы мен ортаншы саусағын көрсеткені жайында деректер бар. Қияметтің белгілерінің бірі дін ілімі азаяды, сауатсыздық көбейеді, зина жасау етек алады, әйелдер көбейіп еркектер азаяды. Тіпті 50 әйелдің бір ғана қараушысы болады. Әйелдердің саны ер кісілердің санына қарағанда әлдеқайда көп болады. Расулалла сахабалармен сөйлесіп жатқанда бір түздік арап келіп, қияметтің қашан болатындығын сұрағанда оған аманат аяқ асты етілген кезде қияметті күте бер дейді. Сонда түздік арап кісі мұны қалай түсінсек болады дегенде, пайғамбарымыз қызмет өз маманына берілмеген кезде қияметті күте бер деп жауап береді. Көп қабатты үйлердің салынуы, өз ісінің маманы емес кісілердің сөз сөйлеуімен билік етуі, адам өлтіру оқиғасының көбеюі, жалаң аяқ, жалаң аш және кедей шопандардың да үй салуда бір-бірімен жарысқандарын көресіңдер. Мен Алланың елшісімін деп өзін пайғамбар жариялайтын 30-ға жуық жалғаншы дәжжалдар шығады. Ең үлкен ислам әскерлері бір-бірімен шайқаспайынша қиямет болмайды. Мал дүние судай болып ақпайынша фитнәлер және жөнсіз жерде адам өлтіру көбеймейінше қиямет болмайды. Имам Шарани ақыр заманның белгілері жайында Әбу Нуайымның риуаят еткен мына хадисіне көз жүгіртіп қарар болсақ, пайғамбарымыз адамдар арасында мынадай жайттердің етек алатындығынан хабардар еткен. Адамдар намаздарын қаза етеді, тіпті оқымайды, нәпсіге бой алдырып ойына келгенін жасайды, аманатқа қиянат етеді, харам нәрселерді халал деп санайды, өсімнен түскен ақшаны ойланбастан жейді, пара алушылық көбейеді, зәулім үйлер салынады, дүниеге қызығып дінін сатады, туыстық қатынастар үзіледі. Төрешілер мен қазылар үкімді сататын болады. Жастардың үкімет басына келуі,
Жабай аңдардың терлерінен киімдер тігіліп киіледі. Ерлі зайыптылардың ажырасуы көбейеді. Зина жасау етек алады. Сенімді адал кісілерді опасыз адамдай көреді. Опасыз өтірікші кісілер сенімді халге келеді. Жала жабу мен жалған куәгерлік көбейеді. Жауыннан апаттар мен селдер болады, зекет берілмейтін болады, ішімдік ішу көбейеді. Ол кездерде кейбір пасық, өтірікші күнәһар адамдар ел басылары мен әкімдер болады. Балаларды тәрбиелейтін тәрбиешілер болады. Құран оқитын пасық және күнәһар хафыздар болады. Жағымсыз ғалымдар көбейеді. Опасыз әрі өтірікші саудагерлер көбейеді. Құран кәрімді әшекейлеу әдетке айналады. Мұнаралар биік болады. Бастықтар көбейеді. Дін ілімін білетін ғалымдар, фахихтар азаяды. Сенімді кісілер азаяды. Кедейлер көбейеді. Алланың қойған жазалары жарамсыз болып жүрмей қалады. Әнші қыздардың саны көбейеді. Таразыдан жеу көп болады. Әйел өзінің бастығынан босанатын болады. Әйелдер өздерін еркектерге, еркектер де өздерін әйелдерге ұқсататын болады. Тек таныс кісілерге ғана сәлем беріледі. Әлем құлшылық ету үшін емес, дүние табу үшін оқылатын болады. Ол кезде адамдар арасындағы кәпірлер мен залымдардың мәртебесі биік болып, құрмет етіледі. Ол кезде адамдар арасында екі жүзділер мен күнәһарлар басым әрі күшті болады. Надандар мәртебелі болады. Тақуа кісілер адамдар арасында келеке мазақ қайналады. Пайғамбарымыз ақыр заман таяғанда болатын жағдайларды осылайша 14 ғасыр бұрын үмметіне айтып кеткен. Осы айтылған мәселелерге қарап отырсаңыз, ақыр заманның көп деген белгілері бүгінгі техногендік ғасырымыздың дертіне айналып отыр. Ақыр заманның үлкен белгілері. Хузайфа ибн Асид әл-Ғафариден жеткен риуаят бойынша Хузайфа былай дейді. Біз Мәдинеде бір қорғанның көлеңкесінде отырғанбыз. Пайғамбарымыз бір шатырдың үстінде отырған еді. Сол сәтте Алланың елшісі жоғарыдан бізге қарап тұрып, «Сендерді жұмыстарыңа қандай мәселе жібермей тұр?» деп сұрады. Біз сөйлесіп отырмыз дедік. Пайғамбарымыз «Не мәселе жайында сөйлесіп отсындар?» деді. Біз «Қиямет қайымның уақыты жайында әңгімелесіп отырмыз» деп жауап бердік. Сонда пайғамбарымыз, сендер мына 10 нәрсені көрмейінше, қиямет қайым болмайды деп жауап берді. Туманды, яғни түтін, дәжжалды, дәббатул арзды, күннің батқан жақтан шығуын, қазіретті Исаның көктен түсуін, Яжуж Мәжуждің шығуын, шығыс жақтағы бір жердің шөгуі, батыс жақтағы бір жердің шөгуі, араб түбегіндегі бір жердің шөгуі. Йеменнің Аден жазығының ең шалғайынан бір от шығады. Ол от барлық жерді өртеп отырып, адамдарды махшарға дейін алып барады деді. Енді хадисте айтылған жоғарыдағы ақыр заманның 10 үлкен белгілеріне жеке-жеке қысқаша шолу жасап өтелік. Туман. Қиямет қайымы жақындағанда жер бетін туман қаптайды. Туман 40 күн, 40 түн бойы жалғасады. Бұл туманнан мүмін пенделер тұмауратып, кәпірлер мас адам секілді сенделіп жүретін болады. Жер бетін қаптаған туманнан имансыз болған пенделер көз жұматындығы риуаят етіледі. Бір хадисте былай дейді. Ақыр заманда бір туман шығады. Бұл туман кәпірлерді өлтіреді, мүміндерді тұмауратады. Дәжжалдың шығуы. Ақыр заман таяғанда Дәжжал есіміндегі бір кісі шығып, адамдарға өзін құдаймын деп жариялап, жолымен жүруге үндейді. Пайғамбарымыздың айтуы бойынша бүкіл пайғамбарлар өз дәуірінде үмметін Дәжжалмен қорқытқан. Дәжжал сөзі өтірікші деген ұғымды білдіреді. Хузайфадан жеткен риуаятта пайғамбарымыз оны былайша сипаттайды. Дәжжал сол көзі соқыр. Қалың қою шашты бір адам. Оның қасында жәннәт пен от бар. Оның оты негізінде жәннәт болып, жәннәті де тозақ болады. Әбу Бәкірден жеткен риуаят бойынша пайғамбарымыз Дәжжал шығыс аймағынан Хорасан деген жерден шығады. Оған ергендердің жүздері терімен қапталғандай ірі денелі адамдар болады деген.
Даббатул арз – жерден шығатын хайуан. Дабба сөзі әрекет етуші, қимылдаушы дегенді білдіреді. Яғни, ақыр заманда Дабба есімді бір хайуанның шығатындығын пайғамбарымыз хадистерінде айтып кеткен. Даббатул арз мәселесіне байланысты Құранда былай дейді. Оларға айтылған, қиямет бастарына келген кезде олар үшін жерден бір хайуан шығарамызда ол оларға адамдардың аяттарымызға мүлдем сенбегендіктерін айтады. Даббатул арз хайуан болғанымен адам секілді әрекет етіп, мүмін мен кәпір пенделерді бір-бірінен айырып, мынау мүмін, мынау кәпір дейтіндей дәрежеге ие болады. Пайғамбарымыз бір хадисінде былай дейді. Даббатул арз өзімен бірге Дәуітұлы Сүлейменнің мөрі мен Имранұлы Мұсаның асасын алып шығады. Асатаяқпен мүміндердің жүзін жарқыратып, мөрмен кәпірлердің мұрнын сындырады. Тіпті бір үйге тамақ ішу үшін жиылған кезде елдер бір-біріне «Әй мүмін, әй кәпір» деп бір-бірін ажыратып отыратын болады. Даббатул арздың қандай хайуан екендігі неге ұқсайтындығы анық белгісіз, бірақ кейбір хадистегі белгілер арқылы оның жер бетінде ұқсасы жоқ, сондай бір үлкен хайуан болатындығын аңғаруға болады. Амир ибн Астың айтуы бойынша Даббатул арз қажылық кезінде Меккедегі бір ағаштан шығады. Басы бұлтқа жеткенімен аяғы әлі жерден шығып бітпейді. Абдулла ибн Зубайр Даббатул арзды былай деп сипаттайды. Даббатул арз жердегі хайуанаттардың мүшелерінен жиналған. Мысалы, басы өгіздің басына, көзі шошқаның көзіне, құлағы пілдің құлағына, мүйізі тауешкінің мүйізіне, ал мойны болса түйеқұстың мойнына, құйрығы қошқардың құйрығына, аяғы болса түйенің аяғына ұқсайды деп сипаттаған. Даббатул арз қай жақтан шығады дегенге келсек, деректер оның Меккеге жақын жердегі Сахар аймағынан шығатындығын меңзейді. Осы жөнінде Бурайда есімді сахаба бірде Расулулла мені Меккеге жақын Сахарадағы бір жерге алып барды. Ол жер құмды, құрғақ жер екендігін көрдім. Сол кезде пайғамбарымыз Даббатул арз осы тұстан шығады деді. Көрсеткен жерге қарасам, бас бармақпен сұқ саусақ арасындай ғана яки бір қарыстай ғана жер екен дейді. Күннің батқан жерінен қайта шығуы. Қиямет қайымның және бір белгісі Алланың әмірімен табиғат заңдылығына қайшы құбылыстың орын алып, күн батқан жерінен қайта шығуы. Бұл күн жұма күні орын алады. Күннің батыстан шыққанын көрген адам баласы сол сәт жаппай иман етіп тәубелеріне келеді. Бірақ ол кездегі иман етулерімен жасаған тәубелері қабыл болмайды. Себебі пайғамбарымыз былай дейді. Күн батыстан шықпайынша қиямет болмайды. Күн батыстан шыққанда адамдар оны көріп жаппай иман етеді. Оған дейін иман етпеген немесе иманында жақсылық болмаған пенделерге сол күні еткен имандары пайда бермейді. Екінші бір хадисте күн батыстан шыққанға дейін Алла тәубе етушінің тәубесін қабыл етеді. Исаның көктен түсуі. Ақыр заманда яғанда Дәжжал өзін құдаймын деп жариялап, түрлі сихрмен истидраж көрсетіп жүрген уақытта Алла Тағала көктен Иса пайғамбарды түсіреді. Иса жер бетіне түскен соң Мұхаммед пайғамбардың дінімен жүріп, исламды жаю үшін күреседі. Себебі оған түсірілген дін ислам келгеннен соң күшін жойған болатын. Иса Дәжжалды өлтіріп, адамдар арасында әділдік орнатады. Иса пайғамбардың ақыр заманда түсетіндігін және не істейтіндігін Мұхаммед пайғамбарымыздың мына хадисінен білуге болады. Барлық пайғамбарлар әке жағынан бауыр болғанымен аналары бөлек, бірақ діндері бір. Мен Мәриямұлы Исаға жақынмын, өйткені менімен оның арасында басқа пайғамбарлар келмеді. Расында ол ақыр заманда жер бетіне түседі. Оны көрген кездеріңде мынада ерекшеліктерімен танисыңдар. Орта бойлы, тәні қызыл мен ақ түске жақын, үсті басы өте таза, шаштарына су тимесе де су тәрізді болып тұрады.
ол айшықта яғни кресті сындырады, шошқаны өлтіреді, жан салығын жояды, мал дүние көп болып суда яғады, адамзатты ислам дініне шақырады. Алла тағала оның кезінде исламнан басқа діндерді жоқ етеді. Ол Алланың қалауымен дәжжалды өлтіреді. Ол кезде жер бетінде бейбіт заман орнап, арыстандар түйелермен, жолбарстар сиырлармен, қасқырлар қойлармен жайлауда бірге жүріп, балалар жыландармен ойнайтын болады. Иса жер бетінде 40 жыл өмір сүргеннен кейін қайтыс болады және мұсылмандар оның жаназасын шығарып жерлейді. Иса қайтыс болған соң, Алла тағала Шам тарапынан суық бір жел жібереді. Осы желден жер бетіндегі жүрегінде иманы бар, барша мүмін о дүниелік болады. Тіпті біреулер таудың астына кіріп жасырынса да, желдің иісі арқылы бақилық болады. Ал өзге имансыз, қара ниетті жандарға бұл желдің ешқандай да әсері болмайды. Керісінше олар білгендерін жасап, ғұмыр кешеді. Шайтан олардың осындай есалаң сәттерін пайдаланып, оларды путтарға табындырады. Мұның артынан көп ұзамай Исрафил сұрға үрлеп, қиямет қайымның болатындығын пайғамбарымыз айтып өткен. Яжуж Мәжуждің шығуы. Ақыр заманның және бір белгісі ретінде Яжуж Мәжуж атты екі тайпаның шығатындығы жайында аяттар мен хадистерде баян етіледі. Бұл қауымның кімдер екені белгісіз. Бірақ хадистерде қорғанның ішінде қамалған Яжуж Мәжуж елі ақыр заманда жер бетін қомырсқадай қаптап, олар жүріп өткен жерлерінен шөп шықпайтындай болатындығы жөнінде айтылады. Алдымен Құрандағы Яжуж Мәжуж жайында айтылған аяттарға тоқталып өтейік. Олар: «Әй, Зұлқарнайын, Яжуж Мәжуж бұл жерде бұзақылық істеуде. Саған салық төлесек, олар мен біздің арамызға бір бөгет жасайсың ба?» дейді. Зұлқарнайын: «Раббымның маған бергені одан артық. Сендер маған көмектессеңдер, олармен араларыңа бір бөгет жасаймын. Маған темір тақтайлар әкеліңдер» дейді. Екебеттің арасы теңелген кезде «көріктеңдер» деді. Ол от болған сәтте «маған ерген мыс әкеліңдер, үстіне құяйын» деді. Сонда олар одан аса алмады да тесе алмады. Зұлқарнайын: «Бұл Раббымнан бір мархамет. Қашан Раббымның уәдесі келсе, оны жермен жексен қылады. Сондай-ақ Раббымның уәдесі хақ» деді. Аят мағынасы бойынша пайымдасақ, Зұлқарнайын Алланың әмірімен Яжуж Мәжуж деген қауымды бір жерге қамаған. Көптеген дерек бойынша бұл тауасты жер деп келтіріледі. Ақыр заман таяғанда Яжуж Мәжуж сол қорғанды тесіп шығып, жер бетін жайлап, ел арасында бүлік шығармақ. Жетінші белгі шығыста бір жердің батуы. Сегізінші белгі батыстағы бір жердің батуы. Тоғызыншы белгі араб түбегінде бір жердің батуы болып табылады. Хадисте айтылғандай, шығыста, батыста, араб түбегінде бір жердің батуымен ақыр заманның таялғаны анық болады. Бірақ бататын жерлердің қай мемлекетте болатындығын тек Алла тағала біледі. Демек, ақыр заманның үлкен белгілері жайында кеңірек мағлұматымыз болмағандықтан, біздер айтылған хадиске сеніп, қиямет қайымның хақ екендігін мойындап, тек Алладан ғана медет тілейік. Хижаз тарапынан үлкен от шығады. Ақыр заманның соңғы белгісі Хижаз тарапынан үлкен бір оттың шығып, шар тарапты жарық қылатындығы хадисте айтылады. Пайғамбарымыз бұл жайында былай дейді: «Хижаз жерінен шығатын Бусрадағы түйелердің мойындарынан жарқырайтындай бір от шықпайынша қиямет қайым болмайды» дейді. Осы жерге дейін ақыр заманның белгілерін айтып келдік. Бірақ қиямет қайымның аласапыранын көретін пенделер жаман адамдар мен иман етпеген жандар болады. Ал жүрегінде иманы бар пенделер қиямет қайымның сілкінісін көрместен бұрын жан тапсырады. Пайғамбарымыз бұл жайында былай дейді: «Алла тағала Йемен тарапынан жібектен де жұмсақ болып тиетін бір самал естіреді. Бұл самал жүрегінде бидайдай иманы болған пенделерді бақилық етеді». Ақыр заманда келетін Махди.
Пайғамбарымыздың ақыр заманға байланысты айтқан хадистер ішінде әхлей бәйттен, яғни пайғамбар ұрпағынан Мәхти есімді бір кісінің келетіндігі айтылады. Мәхти тура жолға бастаушы деген ұғымды білдіреді. Абдулла ибн Мәсхуддан риуаят бойынша Алла елшісі былай деген: «Әлемнің бір күндік өмірі қалса да, Алла ол күнді ұзатып, менің бір адамымды сол күні жібереді, яғни әхлей бәйтімнен біреуді жібереді. Бұл кісінің аты менің атыма ұқсас, әкесінің есімі әкемнің есіміне сәйкес келеді. Ол адам жер бетіндегі зұлымдықты жойып, орнына әділеттілікті орнатады». Достар, осымен бүгінгі шығарылымды аяқтаймын. Бұл шығарылым сіздерге үлкен ой салды деген сенімдемін. Бұл видеомен бөлісіп, өз ойларыңызды жазып қалдырсаңыздар, алғысым шексіз. Келесі шығарылымда кездескенше аман, сау болыңыздар. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.